саламатсыздар ма құрметті оқушылар так қазір ютубты ашып алайын құрметті оқушылар чаттарыңызды көріп отыру үшін так аа жақсы жиырма адам отыр екен иә о күшті саламатсыздар ма тарих қиын болып кетті дейд ма так қалай боласыздар жалпы ұбт қалай болды наурыз ұбтсы кіргенде результаттарыңызбен ленияларыңызбен бөлісіп қойсаңыздар болады біз где қазір бір минутта бастаймыз так кетті олай болса бастайық қазір демонстрация экрана жасаймыз все бес адам кіріпті ал кеттік олай болса уақытымызды жоғалтпайық так құрметті оқушылар сіздерге арнап ә... Ө... ұбт дағы Құрмай... ең жаңа деген сұрақтарды қарастыруға тырыстық бүгінгі сабақта сонымен қатар карта және сәйкестендіру сұрақтарын дайындап алып келдім осы сұрақтармен бүгін жұмыс деп талдайтын боламыз

мхм сонымен мына ә, сұрақтарды балалар мен негізі бір бір мәрте талдап тастағамын бұл сұрақтардың бәрін бір бір мәрте талдағамын инстаграмда тем более иә осы сұрақтардың бәрін талдап жатырмын қазір көп оқушыларға келіп жатыр осы сұрақтар енді көбінесе контекст бізде оғыздар бойынша қышақтар бойынша келіп жатыр одан кейін қарахандар бойынша жүсіп баласаған бойынша контекст сұрақтар келіп жатыр в принципе қатты қиын емес просто бір ерекшелігі осы аптада келіп жатқан сұрақтардың көпшілігі бізде Ө, орта ғасырлардан енді орта ғасыр дегеніміз құрметті ол бізде алтын сыныптың оқылуы ғой алтыншы құлмайды сыныптың оқулығы и сол жердегі ақпарат келіп жатыр екен иә так жақсы бізде чте то бүгін оқушылар белсендігі төмен ба бірдеңке так ал олай болса бастайық бір мың жеті жүз тоқсан бірінші жылы билікке келген кіші жүздің ханы дейді а вот отыз адам көрді аха все жақсы тема так енді құрметті достар мына жерде ыы ә, вобе бұл ұақтың біз бәріміз енді дұрыс жауабын блеміз деп ойлаймын өйткені біз бәріміз слив каналдарда бәр жерде отырмыз бірақ біздің мақсатымыз балалар нұсқау талдауда шы дұрыс жауабын берес беріп кетіп қала салу емес ше өйткені осы жерден сұрақ келді ма значит жазда тағы да сұрақтар келеді деген сөз тура осы жерлерден сондықтан біздің мақсатымыз бұл жерде просто дұрыс дұр сұраққа жауап беру емес вообще осы сұрақты түсініп алу вообще айналасын контексті не болып жатыр соның бәрін үсініп алу бұл енді балалар бізде бір мың жеті жүз сексен үшінші жылменен бір мың жеті жүз тоқсан жетінші жылдардың аралығын қамтитын көтеріліс балалар бұл көтеріліс көпшіліктеріңіз жақсы білесіздер деп ойлаймын бұл әрине бізде он төрт жылға созылған ә, әйгілі байбақ руынан шыққан сырымдатұлының көтерілісі балалар сырымдатұлы енді қараңыздар балалар бұл сырымдатұлының көтерілісі бізде негізі мынандай аймақтарды қамтиды бізде өзендермен жазады ғой бұл кісінің көтерілісін елек дейтін өзен бойында қобда одан кейін сағыз одан кейін ойыл и одан кейін жем дейтін бес өзеннің бойында я? бұл кісінің көтерілісі болып негізі жайықтың да бойында болып бірақ почему то жазбайды Сен енді көтерілістің негізгі болып жатқан аймағын қазір примерно елестететін болсақ бұл және бізде мынау кіші ә, жүздің территориясында каспийға келіп құятын бізде жайық өзен бар еді ғой балалар сол жайықтың бойында мынау получается қазақтар жайықтың бойында өмір сүріп жүрген қазақтар жайықтың жаңағ жайық бізде бөлінеді ғой балалар оң жағалай және сол жағалау болып қалады иә жайық былай аты болса мына жақ оң жағалау қазақтар сол жағында тұрады да жайықтың ше сөйтіп оң жаққа қарай көше алмайды ғой сөйтіп мына оң жаққа көшу үшін қазақтар не істейді мына жерде тұрған қазақ әскерлер бар ғой орал казак әскері солармен келіседі солармен келісіп көшеді постоянно и келісіп, келісіп көшкен кезде жаңағы шекарадан өткен кезде көбінесе қазақтар жаңағы не істейді постоянно олардың қазақтар малын тартып алып отырады одан кейін осылай бізде қазақтардың жаңағы төрт мыңдай малын тартып алады одан кейін бір мың жылы жұт болады да он мыңдай жаңағы ірі қара жылқы қырылады сөйтіп қазақтарда жаңағы малдың тапшылығы орын алады осы кезде одан кейін ол біріншіден екіншіден мына қазақ әскерлері балалар олар постоянно жайықтың сол жағына көшіп қазақтардың ауылдарына шабуыл жасап отырады иә вот осындай көптеген себептер жиналып жиналып келеді да бұл бізде осы көтерілістің басталуына түрткі болады және балалар мына сырымдатұлының ұлдары болған сол ұлдарының бірнешеуі емес бір емесше бірнешеуі сол қазақтармен қақтығыстарда қайтыс болған енді бұл сырымдатұлы балалар негізі бір мың жеті жүз жетпіс үшпенен бір мың жеті жүз жетпіс бесінші жылдардың аралығында эмильян пугачев деген кісінің көтерісі болды соған қатысқан негізі поэтому бұл кісінің авторитеті сәл андай репутациясы біртүрлі болған да грубо говоря сөйтіп осы кісінің көтерілісі басталады көтеріліс барысында жаңағы гириал дейтін бекеністерге шабуыл жасайды иә қарағай дейтін бекеіністерге шабуыл жасалады енді балалар өте көптеген бекіністерге шабуыл жасалады оның Видео бәрін сіздер видеосабақтардан қарап көріп алсаңыздар болады бүкіл подробностьтарын бәрін түсіндірген болатынбыз енді балалар бізді бұл жерде қызықтырып тұрғаны мынау хандардың ауысуы негізі мына жерде көрсетілген хандар міне әбілқайыр деген хандар бар ғой мынаның бәрі кіші жүздің хандары и мына жерде көрсетілген есім нұралы ерал бұның бәрі әбілқайырдан тарайды әбілқайыр дейтініміз бір мың жеті жүз он сегіз бенен қырық сегіздің аралығында кіші жүзді басқарған хан емес па ресейдің құрамына қосылған иә бұл кісі енді әрине мына жерде жатпайды өйткені хронологиясы келмейді да тупа ерал деген хан балар вот осы кісінің хронологиясы келі бірақ қараңыздар әбілқайырдан кейін нұралы болады бір мың жеті жүз қырық сегізінші жылдан бастап бір мың жеті жүз сексен алтыншы жылға шейін кіші жүзді басқарады и нұралы ханды біз білеміз мына сырым датұлның кезінде бұл вообще не ханға жақ жаңағы бұл хан не халыққа жақпайды не ресей империясына жақпайды бұны бір мың жеті жүз сексен алтыншы жылы кіші жүздің қазақтары құлап жібереді бұл кісі уфада калмыков бекінісіне жасырып кейін бұл кісі уфаға көшіп жер аударылып точнее сол жақта уфада қайтыс болады сосын осы осы нұралы хан биліктен кеткеннен кейін барон Игельстром дейтін бар вот балалар жазда нағыз ұбдда да сол келуі мүмкін бізде барон игельстром дейтін кісі бар барон отто игельстром дейді игельстром бұл Игельстромның балалар бұл жерде келетін себебі қандай десеңіздер Игельстром. бұл кісі кіші ә, жүздегі хандық билікті жоюға тырысқан ғой в общем енді қараңыздар ең қызығы мынандай мәселе болды ә, бұл кісі по идее по сути кіші жүздегі хандық билікті жояды қараңыздар сексен алтыншы жылдан бастап ешкім болмайды и мына жерде көрсетіліп тұрған 91 бірінші жыл дейді бұл жерде ералы хан билік келеді иә бір мың жеті жүз тоқсан бір тире бір мың жеті жүз тоқсан төртінші жылдары ералы хан болып басқарады мына бес жыл бойы по сути дела иге хандық билікті жояды енді олардың қайтадан ханды сайлауы мына еуропадағы француз буржуазиялық көтерісімен байланысты болады сол жерде француздар өздерінің монархы корольді өлтіріп тастағаннан кейін бүткіл еуропалық әлем жалпы азиядағы елдердің барлығы әсіресе монархтар өздерінің өмірлері үшін қорқып халықпен бір диалогқа келе бастайды иә сонда сол хандық билікті жою өте жаман тенденция екенін түсінген ресей империясы хандық билікті қайтадан қалпына келтірді енді балар кіші жүздегі хандық билік окончательно сіздер білесіздер деп ойлаймын бір мың сегіз жүз жиырма төртінші жылы ол уже эссенің реформасы кезінде түпкілікті жойылды поэтому біз кіші жүздің соңғы ханы кім десе нұрал демейміз ғой біз кіші жүздің соңғы ханы кім десе біз шерғазы деп жауап береміз иә енді балалар бұл эссенің реформасы жаңағы ә, кімдікімен бірге жүрді ғой сперанскийдікімен поэтому бұл реформалар біз бір мың сегіз жүз реформа дейміз иә ал енді есім бұл бір мың жеті жүз тоқсан бесінші жылы вообще билікке келді и бұны бір мың жеті жүз тоқсан жетінші жылы сырымдатұлының адамдар өлтіріп тастаған еді бұл кісі тоже келмейді бұл жерде келіп тұрған әрине с варианты ералы екен кеттік дальше бір мың тоғыз жүз алпысыншы жылы оңтүсік қазақстан өзбекстанға бируге қарсы шыққан қайраткер балалар мына жерде негізі сұрақ бар ғой бұл сұрақ енді балалар слифтан келген сұрақ болғаннан кейін ә, мен сұрақты қалай түсіндім қалай балалар маған жеткізді тура солай сіздерге жеткізуге тырыстым шы хотя на самом деле бұл жерде андай детальдар көп ішінде бір мың тоғыз жүз алпысыншы жылы оңтүстік қазақстанды өзбекстанға беруге қарсы шыққан мемлекет және қоғам қайраткері деп сөйтіп толықтырылып келеді негізі ну суть біреу ғой так и бұл жерде кім дұрыс жауап болады екенмхм так жақсы енді қараңыздар балалар бұл жерде әуезов деген одан кейін сәтбаев деген кісілерді бірден алып тастай берсек болады ә ыыы өйткені балалар мына қазақстан өзбекстанға беруге қарсы шығатын прям қарсы шығып соны тоқтата қолында билігі бар адам ол ә, либо жаңағы министрлер кеңесінің төрағасы болу керек либо кем дегенде қазақ кср дің ә, бірінші хатшысы деген сияқты сондай бір лауазымда алып тұрған тұлға болу керек қой бұл жерде бізде номинация етіп жатқан екі тұлға бар ол шаяхметов пен ташенов иә ы енді жұмабай шаяхметовке тоқталсақ бұл кісі қазақ ксрін басқарды действительно қазақ ксрн басқарды бұл кісі қазақ басқарған уақытта еще өте бір күрделі кезде басқарды сталин ол кезде тірі ол соғыстан кейінгі жылдар яғни бір мың тоғыз жүз қырық алтыншы жылмен бір мың тоғыз жүз елу төртінші жылдардың аралығында басқарды ең бір спорный сондай бір күрделі кез ғой былайша айтқан кезде ше вот осы кезде басқарды бұл кісі сөйтіп бұл кісі басқарған тұста негізі бір вау дейтін изменение болған жоқ бірақ бұл шаяхметовті негізі бұл сталиннің саясатын қолдаған кісі болды бірақ бұл кіні елу төртінші жылы биліктен хрущевке балып сасайды иә өйткені ол шаяхметов тың игеруді қолдаған жоқ основной минусы косягы сол болды тың игеруді қолдаған жоқ поэтому алп енді қарңыздар бұл кісі біз енді шаяхметовты алып тастайтын болсақ бұл жерде вариант бұл жерде қалып тұрған жұмабек ташентв деген кісі енді бұл жұмабек ташентов балалар бізде сол как раз министрлер кеңесінің төрағасы жоғарғы кеңестің төрағасы қызметін атқарған сол как раз елуінші жылдары алпысыншы жылдары бұл кісі енді жұмабек ташентовтың ерлігі негізі в целом біз кітапта өткен кезде основной упорт неге жасадық біз мынаған жасадық бізде қазақстанның солтүстігінде солтүстік жаңағы бес аудан дейді бес немесе бізде мектеп баспасында алты аудан деген болған алты облыс точнее и сол алты облысты солтүстіктегі сонда ресейге бергісі келген жаңағы ксро басшылығы ресей деген енді балалар ол кезде ресей дейтін ел жоқ қой э к э ф ср қазіргі ресей емес ол ресей коммунист социалст республикасы ы жаңағы сібір менен қазақстанның облыстарын қосқысы келгн қандай облыстар десек көкшетау дейтін облыс бар көкшетау одан кейін қостанай одан кейін ақмола ақмола павлодар және солтүстік қазақстан облыстары ә, жаман етіп так одан кейін павлодар және солтүстік қазақстан облыстары вот осы бес облысты құрметті оқушылар қараңыздаршы получается ресейдің құрамына бергісі келеді и плюс бұл жерде еще мынандай болды бізде маңғыстау түбегі дейтін бар ғой маңғыстау сол маңғыстауды ксро ә, басшылығы бізде енді ксро басшылығы деген кезде бұл жерде хрущев қой бәрін бытықтып отырғаншы маңғыстауды түркіменстанға бергісі келді түрікменстан и по сути дела жалғыз өзі осы бүткіл проекттің бәрін сызып тастаған маңғыстау жоқ бермейміз ә, солтүстік облыстарды ресейге бермейміз одан кейін мынау қазақстанның оңтүстігін жаңағы мақтаарал жақтарды өзбекстанға бермейміз деген ол кім екен ол бізде жұмабек ташенов деген тұлға екен балалар жақсы кеттік дальше қазақ этноним ең алғаш кездесетін шығарма дейді бұл қандай шығарма құрметті оқушылар ал жауап беріп кетейік в общем сіздер өте активный белсенді болсаңыздар сіздер жазып тастасаңыздар мына жерде мен емес сіздер кішкене еістеу керексіздер ғой практикалық сабақтар белсенділік танытып чатқа жазып дегендей ше ильназ вот действительно неге жиырма тоғыз ақ адам даже жиырма жеті болып қалды адамдартак балалар мына жерде жаңа сұрақтар бар өт мынау сұрақтардың бәрі жаңа сұрақтар негізі кеше ғана шыққан, шыққан сұрақтар мынау жақсы балалар бір жауапты жазған кезде бірден қасына обосновать етіп қояйықшы неге екенін ше сонда жеңілірек болады бәрімізге сіздерге де маған да так жақсы кеттік па олай болса мтак енді қараңыздар балалар мына жерде бізде көрсетілген шыңғыстама дейтін вариантты біз алмаймыз бұл жерде балар қазақ дейтін этноним деген сөз жалпы қазақ деген сөз қашан пайда болды деген сөз ғой ең алғаш рет то есть кім бірінші рет бізді қазақтарды қазақ деп прям признавать етіп ә, осы сөз бізге қатыс қолданды деген сөз ғой шыңғыстама дегеніміз балалар өтеміз қажы деген кісі жазды өтеміз қажы и бұл ы ә, шыңғыстаманың жазылған уақыты құрметті оқушылар <клес> аха вот молодцы вот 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 енді күшті жауап беріп жатсыздар бұл өтеміз қажының шығармасы бұл жерде ә, мына 16 алтыншы ғасырда мен, вообще ситуация не туралы жазылды десе бұл жерде жошы Ту, жошының жаңағы әулеті туралы жазылды ә, осы жошының ұрпақтары туралы жазылды ең маңызды ақпараттар берілді осы жерде то есть жошыға касается бүткіл ақпараттың бәрі жош дейтініміз енді бұл білесіздер шыңғыс ханның үлкен ғой біз енді жошы при чем тут десеңіздер бізде қазақтың хандарының барлығы керейден бастап жәнібек болсын ыыы ә, жалпы кімге шейін мына кенесары қасымұлына шейін бәрі жошының ұрпақтары ғой жошының орда жен дейтін баласынан тарайды бірақ балалар бұл жерде шыңғыстамада қазақ дейтін этноним бұл жаңағы не істеген жоқ, жоқ. қолданған жоқ даже қолданған күннің өзінде бұл ең алғашқы емес қараңыз бұл жерде ең алғаш деп тұр самый н ең алғашқы значит мынау он алтыншы ғасыр мен балалар бұны сызып саған, бізде вообще қазақ дейтін этнм ә, сәл ертерек кездеседі енді екіншісі жылнамалар жинағы дейді балалар жылнамалар жинағы дегеніміз жамиғат тарих дейтін еңбек қой балалар бұл жамиғат таурих екінші аты бар бұны жазып отырған ә, қадырғали жалайри деген кісі қадырғали әкесінің аты қосымұлы қосымұлы и фамилиясы жалайри Ға, бұл кісінің ерекшелігі қандай десек жалаеридің ерекшелігі қандай бұл кісінің бұл жылнамалар жинағында мынандай ғой мына қадырғали қосымұлы жалаери балалар бір өте қызық -қыз -қыз ситуация бар естеріңізде ма жоқ білмеймін бірақ бізде ә, тәуекел ханның інісі болды ғой немере інісі мұхаммед дейтін сол ораз мұхаммед естеріңізде ма балалар ораз мұхаммед білеміз ба мұхаммед ораз мұхаммед балалар кім жазып кетіңіздерші пожалуйста центральный персонаж негізі өте маңызды осы ораз мұхаммедтің ә, құтқарып алуы үшін тәуекелхан ресейге бір мың бес жүз тоқсан төртінші жылы елшілік жіберген естеріңізде болса мхм жақсы дұрыс айтасыздар молодцы жалайыр тайпасына дейді так жақсы енді жазып ен, ен, кетсеңіздер о триллиардер дейді дұрыс тема мә молодцы сонымен бірге пленда болды иә дұрыс айтасыздар бұл кісі қадырғали қосымұлы жалаяри мына оразмұхамед деген кісі в общем былай ғой балалар примерно картаны сызатын болсақ шы мынау бізде условно қазақ хандығы болса тәуекелдің кезінде қазақ хандығы тәуекелдің кезінде қазақ хандығының мынау өткен апталардағы слифің сұрағы қазақ хандығының саясаты екі бағытта жүрді иә оңтүстік солтүстік оңтүстікте бізде бұхар хандығы болды ғой и сол бұхар хан абдаллах екінші деген болды иә білесіздер ма абдаллах екінші который кіммен тәуекелмен соғысатын шы одан кейін сол сатынші, сібір хандығы болды и сібірде көшім деген ханы болды сосын мына көшімменен балалар көшім менен абдаллах екеуі одақтас болды одақтас деген сөз дос деген сөз енді ең қызығы бұлар одақтас болған кезде балалар бұлар қазақтарға қарсы біріккен ғой абдалаен көшімж бұлар қазақтарға қарсы біріккен сөйтіп екеуі екі жақтан қазақтар қыспақ қалған ғой көшімде сөйтіп осы кезде қазақтар жаңағы ресейдің әскері немесе орыс әскері мына сібірмен соғысып жатады ғой сөйтіп қазақтар сол сібірмен соғысып жатқан кезде мынау как раз мұхаммед сібірде соғысып жүреді да енді бұны аң аулап жүреді туда суда дейді бірақ ол на самом деле ол соғысып жүрді бұл алады да мына орыстарға тұтқынға түсіп қалды ораз мұхаммед сөйтіп орыстар да тұтқында отыр ғой енді осы ораз мұхаммедті босату үшін тәуекел хан орыстарға елшілік жібереді ол бізде бір мың бес жүз тоқсан төртінші жыл сонда сол елшілікте негізі бірнеше мәселе қамтылады ол біріншіден ыыы ә, жаңағы бұхараға қарсы бұхараға қарсы сібірге қарсы әскер одақ құру екіншісі Ораз мұхаммедті босату сосын үшіншісі оқ қару сұрайды тәуекелші оның үш жаңағы желаниясы да ресей тарапынан орын алмайды қазір кешіріңіздер үш өтін орын орындалмайды и сол жерде балалар мына оразмұхаммедтің қасында осы қадырғали қосымұлы жалари жүрді и сол кезде бұл кісі сол жылнамалар жинағы дейтін жазып шығады енді иә балалар мынау бізде хронология бойынша бұл бізде 16 алтыншы ғасырдың вообще аяғы болып тұр ғой он алтыншы ғасырдың аяғы даже он жетінші ғасырдың басында и действительно ол қадырғали жалаяри ол еңбекті жаңағы ресейде жүрген кезде аяқтайды иә то есть до этого жазып жатты возможно бірақ аяқтайды сол ресейде жүргенде енді балалар бұл жерде тарихи раши дейтін еңбек а, бұл тарихи рашиди жазған еңбек ә, автор мұхаммед хайдар дулати деген кісі мұхаммед хайдар дулати осы кісі жазды и бұл еңбекте қазақ хандығының құрылу процесі енді қазақ хандығы ең алғш құрыл атқандыта бұл жерде қазақ деген сөз қолданады иә негізі мұхаммед хайдар дулати балалар бұлкісі тоже бұл он алтыншы ғасырларда жазылған еңбек он бесінші ғасыр деп айта алмаймыз он алтыншы ғасырларда где то қасым хандар мамаш хандар сол кез сол хандардың кезінде өйткені мұхаммед хайдар дулати сол событияларды өзінің көзімен көріп жатыр да и сол кезде алғаш рет қазақ деген сөз қолданылады сондықтан бұл жерде сы жауап дұрыс болады енді түрік шежресі бұлкелмейді өйткені он жетінші ғасыр во первых во вторых бұны жазып жүрген әбілғазыр бахадұр дейтін хиуаның ханы кеттіккелесіа мәдениетінің ерекшелігі қандай дейді так ал жақсы кеттік мхм олар в общем сақтарға қатысты тоқталатын болсақ негізі мынандай ғой Сақтаршы? шы ә, сақтардың тайпалары бар егер біз қазіргі қазақстан сала салатұғын болсақ примерно қазіргі қазақстан территориясында сақтардың үлкен үлкен тайпалар өмір сүріп жатты иә в общем ғой бізде жетісуда теграхауда дейтін сақтар өмір сүрді теграхауда теграхауда сақтары бұл теграхауда сақтарын бізде шошақ бөрктілер мхм шошақ бөрктілер одан кейін бізде ә, арал теңізінің бойында арал теңізінің бойында бізде парадарая дейтін сақтар өмір сүрді парадарая одан кейін муграб дейтін ә, тәжікстандағы өзеннің аңғарында сак аумаварга өмір сүрді аумаварга Енді, ғаума, дегендер, бұлар енді балар мына хаума варга дегендер бұлар ғажайып сусын дайындайтын сақтар ғой ғажайып сусын бірақ енді бұлар ғажайып сусын дегеннің орнына мен енді олай а, жазған бір тдұрыс бірақ арақ дейсламын мен хаума дейтін арақпен есте сақтаған гораздо жеңілірек нежели чем ғажайып сусын деген қарағанда деген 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 парадарая бұлар негізі теңіздің арғы жағындағылар мен бірақ қысқартып теңіз дей жақсы енді олардан бөлек балалар парс деректерінде айтылған тайпалар болса міне Тигра хауда, парадарая и хаумоварга десе одан кейін бізде грек деректерінде айтылатын тайпалар бар ол бізде массагет дейтін тайпа бар массагет кирді тоқтатқан одан кейін дай дейтін тайпа бар маңғыстау жақта тұрады одан кейін ә, орталық қазақстанда исидон дейтін тайпа бар исидон ә, қазақстанның солтүстігінде солтүстік шығысында сол тұратын аримаспа дейтін тайпа бар Аримас одан кейін аргипей дейтін тайпа бар аргипей орталықта исидондарды жаздық и мына жақ уже қазақстанның батысы таза бұл сарматтардың территориясы бұл уже сарматтар сақтарға жатпайды балар так сонда негізгі тайпаларын жазып шықтық вроде енді қараңыздар осы тасмола мәдениет дегеніміз балалар мынау аумақта таралған исидондардың аумағында таралған вот осы жерлерге жатады бұл тасмола мәдениетінің негізгі ерекшелігі балар ол мұртты қорғандар мұртты қорғандар дегеніміз қорған дегені жалпы адам жерлейтін орын болатын болса бұл ә, тасмолада екі қорған болады үлкен қорған болады и кіші қорған болады ша үлкен қорғанда адам жерленеді кіші қорғанда оның жылқысы желенеді и осындай қорғандардан ә, мұрт сияқты тарамыс тарамыс болып екі тастардың тізбегі осылай шығысқа қарай қарап тұрады постоянно үстінен қарағанда осындай болып тұрады балалар не үшін ол олай жасады оны ешкім білмейді бірақ факт в том что осындай қорғандар бар балалар осыны мұртты қорған дейді сонда мынау мұртқа ұқсайды типа адамның мұрты ше мысалы былай елестетсекші адамды типо м мысалы мынау адам болады болса деп елестетейік міне адамның мұрты осындай болып тұрады ғой примерно типа мынау қорғандардағы мына тас тізбектер сол мұртқа ұқсайды ше үстінен қарағанда мұртты напоминать етеді сондықтан балалар мұртты қорғандар деп атайды осыны алтын киімді адам енді балалар бұл есіктен табылды алтын киімді адам соғыс арбалары дейді бұл соғыс арбалары балалар сынтасты дейді, неден табылды қорғаннан немесе тұрақтан табылды десек болады ой сынтас деп жазғым келген сынтаста и мұзды қорғандар ол бізде пазырық пазырық мәдениеті бұл пазырық дегеніміз алтай ғой так жақсы түсінікті болса бір плюс қойып кетсеңіздер күшті Так, кеттік тәлші. Сұрау тарихында 20-шы ғасырдың 60-80 жылдар қалай атылады. Оңай сұрақ мұйынды. Жас, қалай аталады балалар ктро тарихында мхм так сол жыл туралы ақпарат беріп кетіңіздерші кім билік етті қашан қалай біз бәріміз қазір по любому соны талдаймыз ғой отырып алып ше жанерке молодец молодцы бізде группада қыздар көп қой деймн қойым көбінесе так иә балалар мынау жылымық деген кез болмайды е? неге болмайды балалар жылымық деген кез неге қайта құру болмайды неге репрессия жылдары болмайды мына каждыйың жылдарын көрсетіп қояйық сонда өзі түсінікті болады неге екенін алпысыншы жылдар. жылдарбалар бірақ біз білеміз иә негізі алпысыншы сексенші жылдар емес 60 сексенші жылдардың ортасы деп жазыады ғой бұл енді жылымық деген жылдар балалар негізі бір мың тоғыз жүз елу төрттен басталады ә негізі по логике елу үшде басталу керек бірақ почем то елу төрт те бастлады ктапта сүйтіп жазылады бір мы тоғыз жүз елу төрттен бастап бір мың тоғыз жүз алпыстөртнші жылдарға шейін қарқамтийды ғой бұл сы жылымық жылмық балалар бұл бізде билікке никита сергеевич хрущевтің келуімен байланысты хрущев келгеннен кейін сталиннің кезінде мына қараңыздар мына репрессия жылдары бір мың тоғыз жүз отыз жеті отыз сегізінші жылдар ғой полностью қазақтың зиялылары атылып кететін кез иә бұл енді иосиф васильонович сталиннің кезі болса сталин сталиннан кейін ол кісі биліктен кеткеннен кейін бізде хрущев билікке келді и по сути дела сталинмен салыстырғанда хрущевтің кезі андай бір жылымық кезең болды сталин относительно добрый болды хотя балалар бұл жерде тоже под вопрос өйткені сталиннің кезінде білесіздер иә балалар басқаша ойлайтындар дейтін адамдар болды ғой точене кезінде басқаша ойлайтын адамдар деген болды, иә сосын басқаша ойлайтындар не істеді балалар қалай жазылады басқаша ойлайтындар қалай жазылады құрметті оқушылар кім деп аталды осының бәрін жазып кетіңіздерші полностью комментарийға негізі балалар құр? қарастыратынымыз осы ғой негізі ше так қазір бір минут жоқ космополит дейтін ол ә, не емес айып бар ғой ол кімдерге тағылды ол биология саласы экология саласы сол салалардағы адамдарға тағылды иә көбінесе енді қараңыздар балалар бұл басқаша ойлайтын адамдарды енді кейін ыыы ә, тоқырау ә, жылдар бұларды диссидент деп атап кетеді бұлар в общем тоқсан мың адамды психушкаға жапты ғой тоқсан мың адамды Психиатриялық ауруханаларға жатты пси психиатриялық аурухана бұның ішінде ә... ең танымал случай бізде елікбаев деген кісі ғой елікбаев бұл кісі кім елікбаев деген орыс тілі пәнінен беретін мұғалім еді иә орыс тілі пәні мұғалімі еще бұл кісі жай емес бұл кісі халықтың арасында өте авторитетті болған бұл кісі еще майдангер болған майдангер деген сөз балар соғысқа барып келді деген сөз ғой вот осы кісі еще біліп алатын ақпаратымыз шығыс қазақстаннан шыққан бұл кісі бұл елікбаев сол хрущевқа ашық хат жазған үшін осылай түрмеге қамалған адамдардың бірі болып табылады иә так да, жақсы кеттік енді бірақ балар, бұл кезде все таки жылымық деп атайтын негізгі себебі қандай болды біріншіден ыыы ә, репрессияға ұшыраған адамдарды ақтау шаралары қолға алынды ақтау болды мысалы бізде ақталған кезде үш бәйтеректі айтамыз үш бәйтерек ақталды дейміз үш бәйтерек реально ақталды ғой бізде енді ол үш бәйтерекпен шектеліп қалған жоқ ресей бойынша өте көп адамдар ақталды қазақстанда бірақ ақталып жатқан кезде сол ы социализм бағытында жазылатын біздің жазушылар олар бірінші болып ақталып кетті өйткені оларға қарсы бір какой то даже бір ыы не де болған жоқ іс те болған жоқ ол бізде үш бәйтерек дегеніміз сәкен сейфуллин бейімбет малин ілияс жансүгіровтер ақталды одан кейін қазақстан үшін ең маңызды бар нәрсе ол әрине гулагтардың гулагтың жабылуы гулак дегеніміз балалар үш түрмеден тұрады алжирдан тұрады алжир одан кейін ең ірісі карлагтан тұрады и бізде жезқазғандағы степлактан тұрады осындай лагерьлардің жабылу қазақстанға во ә, первых ә, ә, әртүрлі адамдардың жіберілуін тоқтатты екіншіден қазақстанның өз ішіндегі адамдардың жазалауын тоқтатты иә енді алжир деген вообще ол ондай статья болмау керек қой ойлаңыздаршы халық ә, жау деп есептелген адамдардың әйелдері отырды да сондай түрме болған еді осылардың бәрі жабылды балалар сондықтан жылд тоқырау жылдары дегеніміз енді вот кеңес үкіметінің дамуы бір тоқтап тижелген кез ол бізде бір мың тоғыз жүз алпыс бестен бастап как раз бір мың тоғыз жүз сексен аралығы бұл жерде енді горбачев андропов черненко деген кісілер басқарды тоқырау жылдарында балалар бірақ каждый кезеңнің өзінің құрбаны бар мысалы тоқырау жылдары балалар бізде енді басқаша ойлайтындарды диссидент деп аталады по сути дел екеуі біреу ғой негізі диссидент диссидент деп біз обычно кімді айтамыз махмет құлмағамбетовты айтамыз ахмет құлмағамбетов енді бұл кісі даже по факту тоқырау басталғанға шейін бір мың тоғыз жылы сотталып кетті рудный дейтін қаланың тұрғыны еді бұл кісі ең қызығы бұл кісі құлмағамбетов балалар жаңағы ә, жеті жылға сотталады ғой бұл кісі философ еді балалар философ сөйтіп сабақта дәріс беріп жатқан жерінен келіп алып кетті иә кәдімгі мұғалім еді енді қараңыздар ең ен қызығы елікбаев та құлмағамбетов та екеуі де мұғалімдер так или иначе просто кім құлмағамбетов ол университетте сабақ берген енді балалар қайта құру кезеңін мынау ә... тоқырау болды кстати балалар қайта құру емес ол как будто қайта құрып жазып қойған сияқты болып иә қайта құру кезеңі балалар бізде бір мың тоғыз жүз сексен бестен бастап бір мың тоғыз жүз тоқсан бірінші жылға шейінгі аралықты қамтиды екен бұл енді әрине ә... михаил горбачевтың кезеңі екен иә та да, кеттік дальше сырдария ферғана самарқанд облыстары кірген генерал губернаторлық қалай аталды так жақсы иә тың игеру тоже сол хрущевтың кезінде қолға алынды вообще хрущев 10 жылдығы дейтін кезең бар 54 төрт пен алпыс аралығы бүткіл сол хрущевтың основной программалары сол кезде жүргізілді так жақсы мына жерде балалар аха өте жақсы дұрыс жауабын беріп жатырмыз мына жерде неге батыс сібір емес соны түсініп алу керек қой бізге ше логика осындай мынандай сұрақтар көп келеді ғой бізде жалпы осы генерал губернаторлықтар қайсы қалай бөлінді ше бұл жерде түсініп атын жағдай мынадай ғой вообщем балалар қараңыздар мысалы бізе батыс сібір емес өйткені батыс сібір бізде балалар бір мың сегіз жүз сексен бірінші жылға шейін өмір сүрді орынбор тоже бір мың сегіз жүз сексен бірінші жылға шейін өмір сүрді екеуі де батыс сібірдің құрамына кірген областар ақмола и семей кірді орынбордың құрамына кірді орал торғай орал торғай бұл екеуі никак болмайды иа балалар енді қрңыздр мына жерде сырдария деп тұрғой бізде значит қазақстанның оңтүстігі кіреді деген сөз ферғана самарқанд деген өзбекстан деген сөз иә мынау батыс сібір деген вообще қазақстанның солтүстігі орынбыр қазақстанның батысы да бұл жерден қалып тұрған екі вариант бар енді қараңыздар мына жерде вообще таза географияны білсеңіздер тащить етіпшығуға боладыи екіншіде бұл жерде балалар бұл датасын біліп алу керек вообще бізде мынау сырдария ферғана самарқанд дейтін облыстар қазақтың облыстары мен өзбектің облыстары бірігіп кететін уақыт балалар бізде бір мың сегіз жүз сексен алтыншы жылы жалпы бізде қазақстанда бір мың сегіз жүз сексен алты тоқсан бірінші жылғы реформа деген бар ша сол реформаның аясында қазақ даласы жаңағы бөлінеді и бізде қараңыздаршы негізі қазақ даласы білесіздер ғой помните естеріңізде ма ыы ә, бір мың тоғыз жүз он жетінші жыл қазақ даласында балалар бізде автономия пайда болды ғой қандай автономиялар пайда болатын еді балар бір мың тоғыз жүзон жетінші жылы екі автономия пайда болды біреу қараша айында екінші желтоқсан айында осыларға тоқталп өтейікші осылармен байланысы бар негізі түркістан уәлияты пока араласлмай тұра тұрыңыздар оған сәл ерте мың тоғыз жүз он жетінші жылы құрылған автономия керек балалар маған тез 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 срочно молодец нұршат иә ол алаш пен түркістан автономиясы емес сонда қаңыздаршы солардың жерін егер біз қарайтын болсақ условно қазақстанның территориясы балалар ол кезде екіге бөлініп тұрды ғой в общем мына қазақстан болды ғой бірақ мысалы бізде алаш партиясы алаш автономиясы точнее оның территориясы полный қазақстанға кірген жоқ қой ол тек қана қазақстанның жаңағы белгілі бір бөліктері қазақстанның солтүстігі кірді көбінесе жаңағы семейдің территориясы кірді семей одан кейін ақмоланың территориясы кірді ақмола одан кейін торғайдың территориясы кірді торғай одан кейін орал кірді и жаңа бөкей ордасы кірген еді ғой сонда мынау астына қалып қалып тұрған территория бар ғой мына түркістан автономиясытосы бір көшеде бар ғой біз небір персонаждар осы сигнал етіп бір біріне жол уступать деп тұрады түркістан автономиясы бұның территориясы білесіздер иә балалар түркістан автономиясы, немесе қоқан автономиясы дейді орталығы балар бізде қоқан қаласы болған еді иә сонда түркістан автономиясының жері тек қана қазақстанды ғана қамтымайды ғой ол жерде қазақстанң оңтүстігі еще плюс өзбекстан қырғызтанды қамтып кетеді иә снда балалар мынау негізі бұл сексен алтыншы жылдан бері келе жатқан дәстүр ғой сонда сонда мынау сырдария балалар ферғана самарқаны қосып жіберіп отырғаным бұның барлығы түркістан генерал губернаторының құрамына кірген негізі бұл жерде дұрыс жауап әрине түркістан түркістан изначально балалар екі генерал губернатор тұрған бұл бізде сырдариядан тұрған сырдария и жетісудан тұрған балалар енді былай ғой түсініп алатын дүние сырдария дегеніміз қазақстанн вот примерно оңтүстік ғой қазіргі вот осы жер сырдария деген жетісу деген вот осы жер қазақстанның оңтүстік шығысы сонда ыыы ә, осылай құрып атады и басында құрған кезде мына бір мың сегіз жүз бірінші мынау түркістан генерал губернаторлығы жаңағы бізде реформирование сексен алтыншы жылы болғанға шейін бізде бір мың сегіз жүз сексен екінші жылы құрылатын бір генерал губернатор бар ол дала сонда даланы құрған кезде былай істейді сексен бірінші жылы батысымен орынбор тарады ғой балалар енді қараңыздар батыс сібірдің құрамындағы ақмола семейді қосады қаланың құрамына ақмола семей и одан кейін қазақ даласында басқаруда бір определенный баланс болу мақсатында түркістанның құрамындағы жетісуды алады да тоже далаға қосып жібереді енді сұрақ тынайды неге жетісуды далаға қосып жібереді десек өйткені ресей империясы біледі что жақында скоро ферғана мен самарқанд түркістан қосылатын сөйтіп осы екеуі сексен алтыншы жылы қосылғаннан кейін сырдария бар ферғана бар самарқанды қосады сонда балалар түркістан генерал губернатордың территориясы бұл былай қарай кішкене оңтүстікке қарай ұлғаяды вот осылдай болып кетеді өйткені вообще ә, түркістан генерал губернаторы білесіздер иә оның ерекше құқықтары болған еді ол түркістан генерал губернаторы парсылармен сосын иранмен сосын қытаймен тікелей келіссөз жүргізуге жаңағы мүмкіншілік болды әскерді бастап соғысатын мүмкіншілігі болды иә оның мақсаты петр бірінші айтпақшы ресейдің мақсаты анау неге шейін жету ғой негізі орталық азияның арқылы ә, азияның басқа елдеріне жету жаңағ ауғанстан болсын үндістан болсын сонда қазақстан кіліттен қақпа деп айтқан еді иә сондықтан бұлар міне сырдария ферғана самарқанд облыстары бұлар түркістан генерал губернаторы кіріп кетті сексен енді балалар бұл жерде даланы созып тастаймыз б бұл жерде енді қалай біз дұрыс жауап береміз мына варианттардың бәрі мысалы есімізде тұр, тұрмаса балалар бұл жерде біз просто каждый Ә, генерал губернатордың құрамына қандай облыс кірді соны біліп алуымыз керек болды егер біз каждый генерал губернатордың құрамына қандай облыс кіргенін білетін болсақ біз дұрыс жауап аламыз енді қараңыздар мынау бізде алаштың балар алаш бізде дала дейтін генерал губернатордың территориясына құрылы ғой и далада бізде жаңа сіздер енді дұрыс жазып отырсыздар мына бізде түркістан генерал губернаторлығында бір мың жылдан бастап ә, түркістан уәлияты дейтін газет шығарылды түркістан уәл аят мен қысқартып жаза салайыншы бұлар енді уәл деген сөзд жазып отырған сәл желание болып тұрған жоқ одан кейін екіншісі далада шыққан дала уәлаяты дейтін газет болды ә, дала уәлиаяты сәл кешіреу шықты бір мың сегіз жүз сексен сегізінші жылы шықты сонда қараңыздар бұл екі газеттің негізгі мақсаты біреуі сол түркістанда таралып тұрды ыы ә, ресей империясының патша үкіметінің официальный бір позициясын көп деген сұрақтарға қатысты ал дала уәлиаяты ол бізде омбы дейтін қалада тұрды өйткені балар даланың орталығы бізде омбы қаласы болды мынау қайда кетті даланың орталығы омбы дейтін қала болды қазіргі омск ал түркістанның орталығы ташкент қаласы болды балалар и соответственно мына газеттер яғни түркістан уәлияты ташкентте шығып тұрды тағын ә, дала уәлияты омбы қаласына шығып тұрған еді иә так кеттік үйсіндерді тань шань тауына ығыстырған кім дейді еще балалар бұның алдында негізі мен тоже сәл пәл андай асығып жазған ғой бұны шы негізі төртінші ғасыр деп жазылып тұр кітапта балалар бұл бізде беріліп жатқан ақпарат оныншы сыныптан беріледі кімдер екен так жақсы қаңлы түрік жужан қытай дейді иә бұл жерден қате варианттарды алып тастайтын болсақ қаңлыларды да алып тастаймыз түріктерді да алып тасаймыз қытайларды алып састйыз жужандар дейтін вариант қалады балалар да, Кетік кеттік дальше үш жүз негізін қалаған дейді тоғы жиырмасыны ғасырдың басына қатысты сұрақ. мхм жақсы Балар, қаңылар кейінгі темірде өмір сүрді деген кезде ол ешқандай аргумент емес өйткені үйсіндер мен қаңылар бір дәуірде өмір сүрді екеуі ше үйсіндер де кейінгі темір дәуірде өмір сүрді аа дұрыс айтасыздар мына жерде үш жүз партиясына қатысы бар адамдардың ішіне мына кілерді вообще алып тстаймыз иә тынышбаев пен өйткені тынышбаев бұл кісі түркістан автономиясының басшысы ғой бірақ бұл кісіге қатысты мынандай зат бар бұл кісі во первых екінші мемлекеттік думаның мүшесі екінші мемлекеттік дума қай облыс атынан сайланады бұл кісі жетісу атынан сайланады одан кейін ақпан төңкерісі орын алған кезде бұл кісі жетісу комиссары жетісудың төтенше комиссары одан кейін түркістан ыыы ә, автономиясының құрамында үкіметтің ә, басшысы ішкі істер министрі дейтін лауазым атқарды одан кейін кейін бұл кісі тынышбаев алаш ордаға кіріп кетті алаш орда вот осындай қызметтер атқарыпжүрген кісі бұл кісі енді ш жүз никак болмайды балар енді қошекек кемеңгерұлы бұл кісі таза алаш партиясының құрамындағы алаштық қой енді бұл жерде біз алаш деп бұл кісілерді прям бүйтіп ә, не істеп жатқанымыз выделять етіп жатқанымыз мына үш жүз партиясы бұл алашқа қарсы бағыт ұстанды алашқа қарсы енді балалар алашқа қарсы демекші енді алаш деген біз не дейікші алаш партиясын әлихан бөкейханов қалады ғой әлихан бөкейханов мысалы ол кісі төре болды иә шыққан тегі бойынша яғни хандардың ұрпақтары ол кісінің қасындағы бүткіл анау міржақып дулатұлы сосын ахмет байтұрсынұлы жай адамдар емес бәрі бай бағландардың балалары өйткені олар ресейдің ішкі аудандарында ішкі губернияларында білім алып келген ше то есть қазіргі айтқанда алаш партиясы типа болашақ бағдарламасы бойынша оқып келген америкада оқып келген адамдар сияқты ғой ал вот үш партиясы ол обычный қазақтардан тұрады ыыы сәкен сейфуллин даже бүйтіп айтады ол кедейлерден тұрады дейді қолөнершілерден тұрады дейді иә бұның ішінде мысалы не бірдебір адамдар болды көбінесе үш жүз партиясының бір үлкен вес болған жоқ қоғамда өйткені оны қолдайтын зиялылар өте аз болды бірақ үш жүз партиясы при этом тоғызо пен айтперов деген басқары осылардың ішінде кім негізін қалады ол әрине мұқан айтпендов деген кісі бірақ кейін мұқан айтпеновтан кейін көп уақыт бойы көлбай тоғысып бұл партияны басқарып тұрды иә бұл партияның даже өзінің газеттері болды ол бізде ә, бір газеті петропавлда бір мың жылы шыққан үш жүз деп аталады екіншісі оған шейін бір мың тоғыз жүз жылдары ташкентте шығып тұрған алаш деген газет шығарды алжир лагерьлеріне кімдердің әйелдері жазыланды дейді ол өте жақсы сұрақ үш жүзде қажымұхан болды а так жақсы сонымен иә балалар бұл жерде а варианты иә алжир деген лагерь бізде 36 алтыншы жылдары ашылатын еді иә балалар сосын бүйтіп келеді бізде бір мың тоғыз жүз отыз сегіз бір мың тоғыз жүз елу үшінші жылға шейін бұл жерде в общем жиырма мың адам отырған ғой жиырма мың әйел адам бұл ал жер дегеніміз қайда орналасты бұл ақмолада орналасты ақмола, да ордан асты. ақмола далинка а жо жо да бұл малиновка қазақшасы төңкеріс төңкеріс дейтін ауылда А, бұл лагерда жаңағы неше түрлі адамдардың джиевскийдің несі болды әйелі отырды ше неше түрлі орыстың ғалымдары отырды осы жерде солардың отырды халық жауы деген жаңағы жон Избек родины дейді ә, репрессияланған тұлғалар Де? бұл жерде балар сейфуллин жүргеновті көріп тұрмыз иә одан кейін бұл жерде кім бар тағы сейфуллин жүргеновтен басқа қожановтар бар иә бізде қожановтар бар осы үш тұлғаның әйелдері осы үш жерде не істеген екен жазасын өтеген екен енді балалар бұл жерде еще плюс отбасы то есть полный отбасы осы алжырға жабылған тұрар рысқұлов деген кісі бар екен так тұрар ырысқұлов так жақсы а варианты дұрыс екен так кеттік дальше ноғай мырзаларын еділдің арғы жағына так мына жерде дұрыс жазылмай ығыстырған ығыстырған қазақтың ханы кім жанерке дұрыс асфендияров еще плюс бейімбет майлин сол кісілердің бар иә мм ол бізде мектеп баспасында сөйтіп жазылады балар мынау бір ең бір самый не сұрақ болды мынау ең бір қа айтсақ болады скандальный сұрақ дейміз ба негізі қараңыздар аналогичный екі ақпарат жазылады енді мына кісілерде емес қой қаспи мен хақназар деген в общем былай ғой хақназар бұл еділге дейін хақназар еділден ары сонда примерно да міне жайық пен еділ болатын болса мынау каспий так жайық еділ болатын болса қасым мына жайықтан асырып еділге шейін қуып тастайса хақназар еділден ары қара асырп жіберген деген сөз ғой поэтому бұл жерде елден ары деп тұратын болса әрине ол бізде хақ назар болады екен кеттік ал мың тоғыз жүзон бірінші жылы жарық көрген маса ахмет байтұрынұлының маса шығармасы екі рет маса деп жазсам қалай кетті жарық көрген маса деген ахмет байтұрсынұлың маса шығармасының негізгі идеясы алаш партиясының бағдарламасын халыққа жеткізу патша үкіметіне қарсы шықпау қазақ халқының ілім білімге шақыру мәдениетке шақыру өндіріс орындарын ашуға шақыру дейді вот осылардың қайсысы дұрыс болады екен дұрыс балалар бұл жерде с вариант дұрыс иә қазақ халқын ілім білімге шақыру мәдениетке шақыру болады так кеттік елбарыс пен белбарыс хиуа хандығы негізін қалаған жер соғда жетісу хорезм немесе шығыс түркістан дейді массаны оқыған адам бар екен арамызда мен сол бақытсыз жамалмен шектеліп жүрмін ғой әлі так жақсы хорезм деген жер болады иә иә дұрыс айтасыздар хорезм хорезм деген в общем бұл былай ғой әмударияның төменгі ағысы ғой бұл әмудария төменгі ағысы төменгі ағысы дегеніміз балалар типа бұл бұлай типа міне арал теңіз болса аралға келіп құятын екі өзен бар ғой қазақстан арқылы өтіп шығыснан келіп құятын сырдария бар и оңтүстіктен келіп құятын әмудария бар осы әмударияның жаңағы тура төменгі мен мына жер вот осы жерде хорезм дейтін мемлекет құрылады и бізде оныншы сын кітабында мынандай ақпарат жазылады хорезмде ә, дейді орта ғасырларда хорезм шақ мемлекеті құрылды және екіншісі сол как раз хиуахана дейді иә жақсыбір мың тоғыз жүз тоқсаныншы жылы жиырма бесіні қанда қбылдаға ұқсад дейді енді өткен аптаның сұрағы балалар мына сәл сәл ескіріп қалған сұрақ мынау тоқсаныншы жылғы жиырма бесінші қазан деген но жеңіл сұрақтардың бірі так жақсы балалар жауап бере беріңіздер сосын қалған варианттардың бәрін обсуждать ете беріңіздерші а б с д варианттарына жауап бере беріңіздерші так аха вот тема молодцы молодцы жестко ұйқы почему дұрыс құрметті иә қараңыздар балар семей полигон жабу деген де балар өйткені семей полгоны бізде тоқсан біріншіжылы жиырма тоғызншы тамызда поэтому в вариант берсек болады қазақ ксрің егемендігі турал декларацияны варианты дұрыс а варианты тәуелсіздік туралы заң бұлар бір мың тоғыз жүз 90-да он алтыншы желтоқсанда қабылданды 16 жыл желтоқсанда да мынау а вариантты тоже сазып тастаймыз и алғашқы конституциясы тоже келмейді бір мың жылы жиырма сегізінші қаңтар енді білеміз бізде қазақстанда жалпы конституция деген бұлар, бізде бірнеше мәрте қабылданды иә сонда бір мың қабылданған конституция ол отызыншы тамыз и отызыншы тамыз құрметті оқушылар бізде бұл конституция күні болып до сих пор тойланады екен енді қазақстан республикасына шейін қазақ кср нің конституциясы дейтін бар ол бала бізде екі мәрте қабылданады бір мың тоғыз жүз отыз жетінші жылы және бір мың тоғыз жүз жетпіс сегізінші жылы қабылданады өйткені бұл ксро конституциясының несі ғой ксро конституциясы қабылданғаннан кейін соны артынша қаблданады ксроның конституциясы екі рет қабылданады бір мың тоғыз жүз отыз алтыда и бір мың тоғыз жылдары получается қазақ ксрінің конституциясы всегда ксро конституциясынан кейін бір жылдан кейін қабылданып отыр ксроныкі отыз алты қабылданса қазақ ксрініңкі отыз жетінікі ксроның конституциясы бір мың тоғыз жүз жетпіс жетіде қабылданса жетпіс жылы отыр иә жақсы тоқтамысхан мәскеуде өртеіп порс кнзтарың салық төлеуін қалпына келтірген уақыт дейді так жүз келеді бұл әрине бізде бір жыл балалар сексенінші жыл келмейді мынау тоқсан бір тоқсан бесте бұл тоқтамыс әмір темірмен соғысып жүрген кез ғой тоқтамыс против әмір темір болып жүрді бұл кезде әмір темір екеуінің арасында шешілмеген проблемалар болды сөйтіп осылар соғысты бірақ бүткіл соғыстардың бәрінде әмір темір жеңіп отырды иә өйткені опыты көбірек болды таланты көбірек болды дегендей так жақсы кеттік ал ал енді балалар мынау бір жыл бұл куликова шайқасы куликово шайқасы деген шайқас болған бұл шайқаста орыстардың әскері алтын орданың әскерін бытшын шығарып жеңді мамай басқарған алтын орда әскерін жақсы казревком құрамында болған қазақ зилысы дейді бұл әрине бізде ахмет байтұрсынұлы балалар казерком ұйымы қашан өмір сүрді бір мың тоғыз жүз он тоғызыншы жылы сөйтіп бір мың тоғыз жүз жиырмасыншы жылға шейін он тоғызыншы жылдың оныншы шілдесінде лениннің декреті шығады қазақ революциялық комитетін құру туралы дейтін сол екі рет шыққаннан кейі азірм құрылан екен балалар сөйтіп жиырмасншы жылы қазан айына шейін жұмыс істейді енді жиырмасыншы жылы қазақ сср құрыады ғой білесіздер тұрсынханды ташкенттің билеуші етіп жарла алар мына сұрақ негізі теріс елген ғой мен теріс жазбаған алған ғой осы сұрақты тес түсініп қалғдым негізі былай кеді имамкули тшкент милеси еті кімді тағйндады деген кезде тұрсынханды көрсету керек болған негізі бірақ мен басқалай көрсетіп қойыпын иә так жақсы сондықтан мына келесі сұраққа көшейік мынау тоже өткен аптада келген сұрақ ұлы отан соғысы атақты қазақ партияның халық қаһарманы кім дейді ал осы сұрақты талдап тастайық бірге <coughs> ал кім болады болар мына жерде неге мына жерде ұлы отан соғысынң атақты қазақ партизаны, жалпы қазақ партизандарының саны болар соғыста үш мың жарым адам үш мың бес жүз адам иә оның ішінде балалар еще әйел партизандар бар бізде так сонымен балалар қасым қасенов дұрыс вариант мынау елеусізо деген он сегіз жасар кеңес одағының батыры ғой в общем бұл кісі днепр үшін шайқасқа қатысады днепр бақтораз бейсекбаев деген балалар бұл кісі ұшқыш бұл ұшқышқа өкінішке орай кеңес одағының батыры берілмейді тек бір мың тоғыз жүз жылы бұл кісіге ә, қазақстан республикасының халық қаһарманы деген атақ беріледі халық қаһарманы талғат бегелдинов енді бұл кісі екі мәрте кеңес одағының кеңес одағының батыры бұл кісі тоже профессиясы ұшқыш екен кеттік дальше бір мың сегіз жүз алпыс жетінші жылы сібір казак әскерлернің негізінде құрылды дейді балалар енді мынау тоже оңай сұрақ деп айтсақ болады бұл жетісуда құрылды орынбор казак әскер әскері келмейді орал келмейді семей келмейді орынбор казак әскері дегеніміз вообще бізде бір мың жеті жүз қырық сегіз елу бесінші жылдары құрылған орал казак әскері деген он алтыншы ғасырда құрылған семей казак әскері деген болмаған жетісу казақ аскері бір мың сегіз жүз алпыс жетіні ал енді сібір қазақ әскерінің өзі он алтыншы ғасырдың аяғында құрылғанымен тек қана бір мың сегіз жүз сегізінші жылы оларға сондай сібір казақ әскері деген атақ берілді есім ханға бағынбай ташкенттің билеушісі болып кеткен бұл әрине бізде тағы да кім болады екен тұрсын хан болады екен так жақсы сұрақтар өте аз сұрақ қалды он сегізінші сұрақ сақтар туралы жазған ең алғашқы дереккөз мына грек дереккөздер біздің заманымыздан бұрынғы бесінші ғасырға жатады примерно одан кейін Қытайдікі үшінші ғасырға жатады иә получается грек қате қытай қате рим деген қате өйткені рим всегда грекпен бірге жүреді еще өте аз бұл жерде дұрыс жауап әрине парсы деректері екен парсы деректедің ішінде бихистун жазбасы бихистун бихистун деп аталатын жазба бұл бихистун жазбасын жазғызған дари бірінші екен дари бірінші кеттік ешбір хан абылайда шексіз биге қол жетпеді деп жазған крафт есімді кісі балар мына сұрақ полностью разобран менде инстаграмда тұр бір кіріп қарап алсаңыздар болады және соңғы сұрақ бір мың төрт жүз жетінші жылы әбілқайыр кімдерден жеңіліс тапты дейді түркмендер ноғайлар ойраттар қырғыздардан дейді әрине бұл жерде ойрат деген вариант балалар дұрыс болады екен иә қалған варианттар қате екен так жақсы құрметті достар осымен біз сабақ талдауымызды аяқтаймыз біздің уақытымыз мәресіне жеткен сияқты ідмен келесі сабақта жолыққанша сау саламатта болыңыздар сұрақтарыңыз болса қойып кетсеңіздер болады құрметті достар мен сәл эфирде отырамын негізі ше просто гугл да мидті сөндіріп тастаймын так жақсы құрметті достар тура осы сұрақтардың барлығын менің ә, инстаграм парақшамнан таба аласыздар